Құрметті ата-аналар, сіздерді Тәйімбет Көмекбаев атындағы номері 250 мектеп лицейіне 2021-2022 оқу жылының бірінші сыныбына құжаттарды тапсыруға шақырамыз. Құжаттарды қабылдау жұмыстары 1 сәуір, 1 тамыз айлары аралығында өтетінін ескертеміз. Қажетті құжаттарды дайындап, eGov порталы арқылы немесе қағаз жүзінде өтініш берулеріңізге болады. Қажетті құжаттар тізімі: бірінші, ата-ана өтініші, екінші, туу туралы куәлігінің көшірмесі, үшінші, 3-те 4 фотосурет 2 дана, төртінші, 026 063 нысандары бойынша денсаулық жағдайы туралы құжат. Құрметті ата-аналар, құжаттарды дер кезінде рәсімдеуге шақырамыз.